çobanı jönderip bermeydi. Sonda balaga 30 000 bölünetti, kalan akça kayda ketedi. Атаулы әлеуметтік көмек алушы отбасылар мемлекеттен берілетін жәрдемге риза емес. Айтуларынша мектеп оқушыларына берген формасы небәрі бір айға ғана жарапты. Одан кейін сөгіліп кетті деген аналар киімді қоқысқа тастауға мәжбүр болғанын жеткізді. Міне бізге осындай форманы береді. Балам уже мен мусорға тастадым кешегі базардан әкелдім. Кимейді, мектептен берген киімді кимеймін дейді. Қызым 6-шы класс оқиды. Неге киім? Түтіліп кеткен уже. Папканы бердім мысалы, оны базардан алады, бір жарым теңге, 2000 теңге папкана келеді. О балдар оны ұстамайды. Кейін ішіндегі ручка, дәптер, сурет дәптер, күнделіктер жоқ. 2 ручка мен 20 дәптер береді болды. Сонда баланың ақшасы қайда кетіп жатыр? Тексерсін. Әрі Қазығұрт ауданының тұрғындары қаңтар айынан бері балаларымызға ыстық тамақ берілмей келеді деп шағымданды. Жылдың басынан бергі ыстық тамақ мәселесін шешіп берсін. Сентябрьден бастап берілді, декабрьге дейін берілді, Новый годтан кейін тоқтатылды. Ал енді январдан бастап сұрасақ, жылдың басына әлі қаржы бөлінбеген дейді. Сонда атаулы әлеуметтік көмекке, жаңағы соцпакетке қаржы бөлінетті. Неге именно ыстық тамаққа ақша бөлінбейді деп жатырмыз. Оны кейін біздің естуіміз бойынша Сарыағаш ауданы, Мақтаарал, Жетісай барлық жақ тамақ жеп жатыр екен. Ұстағанның қолында, тістегеннің аузында жүрміз деп шырылдаған аналар барлығының есебі болуы керек дейді. Сондықтан аудандық адами әлеуетті дамыту бөлімінің басшысынан мәселенің мән-жайын сұрамақ болды. Бірақ таңертең ғана жұмысқа келген шенеунік түсірілім тобы жеткенше мен кешеден бастап еңбек демалысындамын деп шығып кетіпті. Осылайша жұрт аудан әкімдігіне келді. Алайда қызық осы жерден басталып. Әкімдіктегілердің айтуынша, халық іздеп жүрген басшы бірнеше минут бұрын ғана осы ғимараттан шығып кеткен. Күні кеше демалысқа шыққан шенді жиналысқа асығыптымыз. Сондықтан басшыдан телефон арқылы сұхбат алуға тура келді. Қазіргі таңда, егер тек қана Қазығұрт ауданы емес, Түркістан облысы емес, бүкіл республика бойынша АЕСП-ға қаржы қаралған жоқ. Қазіргі таңда АЕСП бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Дегенмен, жақын арада бұны шешеді деп айта алмаймын. Бірақ халық бұл жауапқа қанағаттанбады. Аудан әкімдігіне кіріп базынасын басшыға айтты. Белгілі болғанда 2022 жылдан бастап адами әлеуетті дамыту бөлімі әкімдікке есеп бермейді. Бірден Түркістан облыстық білім басқармасына бағынады екен. Алайда Қазығұрт әкімі көпбалалы аналардың жанайқайын тыңдап жағдайды түсіндіріп берді. Иә, бұл осы мәселе ескерусіз қалып кеткен. Осы уақытқа дейін Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі болып келген. Біздің білім басқармасына қаржыны сол кісілерден мақсатты ағымдағы трансфер арқылы бөліп келген. Бірақ өкінішке орай биылғы жылы қаралмай қалып кетіп отыр. Сондықтан мен сіздерден өтінер едім, 16 наурызға дейін сәл шыдай тұрсақ. 16 наурыздан кейін уже белгілі болады. Біз сіздерге нақты айта аламыз. Мына мәселе былай шешілетін болды, мына мәселе былай шешілетін болды деп. Біз мемлекет басшысының тапсырмасын күтейікші. Бірақ бүгінгі дейін Түркістанның өзге аудандарында ыстық тамақ беріліп келгені рас болып шықты. Неге бізде Қазығұртта жоқ? Мақтаарал беріп жатыр екен, Жетісай беріп жатыр екен, Ордабасы беріп жатыр. Мен басқарманың басшылығымен сөйлестім. Олар айтты, мүмкін емес ол. Мен сонан кейін сол ауданның басшыларымен сөйлестім. Сөйтсек, олардың білім бөлімдері қателік жасаған. Ол жаңағы всеобщпенен берілетін бөлінген қаржының есебімен январ февральға ыстық тамақ беріліп кеткен да. Оны содан кейін тоқтатты, ол заңсыз беріп жатқан. Ал өткен жылғы сапасыз форма тіккен мердігерді табу мүмкін емес, өйткені адами әлеуетті дамыту бөлімі тапсырысты қабылдап қойған. Бірақ аудан әкімі Арман Абдуллаев 2022 жылы берілетін киімнің сапалы болуына атсалысамын деп уәде берді. Мөлдір Ибадуллаев, Айырлан Бексайтов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтары қызметі.